Астана шаһарына сапарға барғам. Жұрт алдына шығып сөйлейтін болғандықтан киімді реттеп алайын деп мега орталығына кірдім. Кіргенім сол, алдымнан көрші ауылда тұратын Дәкен деген жігіт шыға келмесі бар ма? Дәкемнің сәлемнің өзі бір төбе. Ықыласпен амандасады. Жолыққан сайын сол сәлемі сыр берген емес. Ашық жарқын қалпынан танбай сөзді Дәкем бастады. Жайша жүрсің бе, абай? Ертең бір жұрттың алдына шығып сөйлейтінем. Соның қамы, киім алсам деп, өзіңізше арқаға не жұмыспен келдіңіз? Мен де киім алуға келдім. Бүгін досымның тойы еді. Дәке, аз кем уақытыңыз бар ма? Сұрасам деп жүрген бір әңгімем бар еді. Абайжан, саған уақыт табылады ғой. Не әңгіме еді ол? Ергеш, нағашым сізге бір әңгіме айтып, сол сөз сіздің бір үлкен шешімімізді өзгертуге себеп болған екен. Соны өз аузыңыздан естісем деп жүрем. Айтып бересіз бе? Айтып берейін. Ол расында менің өмірімді өзгертіп жіберген әңгіме еді. Сенің уақытың бар ма? Бар аға, онда тыңда, деді Дәкем. Терең тыныстап алды да әңгіме тиегін ағытты. Абайжан, үйдегі жеңгемен отау құрғаннан кейін қызды болдық. Алланың қалауы ғой. Сол қыздан кейін көтермей жүрді. Арада 15 жыл өтсе де екінші перзент нәсіп бола қоймады. Кейбіреулер мамаған адамдардың сөз әсер етпейді, мен адамдарды тыңдамаймын деп жатады ғой. Абайыным, солай деген адам нағыз өтірікші. Маған да адамдардың сөзі әсер етті. Алғашқы жылдары жас болдық па, терең ойлай қоймағаннан ба, сонынан ерер еркек кіндік перзенттің жоқтығын елеген жоқпын. Кейінірек құрдастар қылқылдап, ағалар ақыл айтып, осылай жүре бересің ба, ана қатынды қоя берді, туатынын ал, артынан ерер ұрпақ керек деп мазалай бастады. Оған әке-шешемнің күрсінгені қосылып, менің ойым өзгерді. Ниетім ажырасып екінші әйел алуға ауды. Ауғаны сол, кірісіп іздей бастадым. Іздеген адам табады екен. Абайжан, мен таптым. Үйленетін күнді де белгіленіп, енді әйеліме әңгімені айтам деп жүргем. Тойдың қамын да реттеп дегендей қатты кірістім енді. Бір күні қызым екеуміз төменгі ауылдан жоғарға өрлеп үйге қарай бара жатқанбыз. Дүкеннен Еркеш нағашыны шығып келе жатыр екен. Ол кісі үнемі ешекке мініп жүретін. Білесің ғой, бір аяғы жарымжан. Ешекке міну үшін бергі жақтан үзеңгісін басып тұруға жәрдемші керек. Ай Дәкен шырағым, бері кел, үзеңгіні басып тұр. Мен мына ешегіме мініп алайын деп мені шақырды. Қызым, сен жүре бер, мен артынан қуып жетіп алам. Мен ана кісіге көмектесіп жіберейін дегенем, қызым жықтырмай. Өзі-ақ мініп алады, жүре берекші, деді. Өзім ажырасам деп әрі-сәрі күйде жүрген қызыма ашуланып, әй, сен не деп тұрсың? Ана кісіге көмектеспей қалай кете береміз? Бар, өзің кете бер, депдім. Даусым қаттырақ шықты. Қызым өкпелеп аяғын жылдам басып жүріп кетті. Ерекене бардым. Үзеңгіге аяғымды сап тұрып, ол кісі ешегіне мінді. Мініп тұрып, ай балам-ай, ана қызға бекер ұрыстың-ау. Сен қасында қандай байлықтың кетіп бара жатқанын білмей тұрсың ғой. Әттеген-ай, мен Алладан өмір бойы бір перзент сұрадым. Нәсіп болмады. Кемпіріміз екеуміз әлі күнге бір перзентке зармыз.
Егер Алла тағала қолы жоқ, аяғы жоқ, бір көзі соқыр бір қыз берсе, бұл жалғанда менен асқан бақытты адам болмас еді. Ал саған сап-сау алтындай қыз берді. Қадірін білмей тұрсын ғой, бекер ұрыстың, деді де ешегін тебініп жүріп кетті. Ерекеннің сөзі төбемнен жай түскендей әсер етті. Тұрған орнымнан қозғалуға мұршам болмай, аяқ-қолым дірілдеп қатыптым да қалдым. Япырмай, адамның сөзі соншалықты әсерлі болады екен-ау. Екінші қатын алам деген ойымның күлі көкке ұшты. Ішімнен нық шешімге келдім. Екінші қатын алмаймын, дедім. Берсе берер, бермесе осы бергенін де шүкір деп анық тоқтамға келдім. Үйге келдім. Әйеліме ештеңе айтқан жоқпын. Ол ештеңені білген де жоқ. Арада 2-3 жыл өткенде Алла ұлды да қызды да берді. Аллаға шүкір, қазір 4-5 бала шақам бар. Арада 10 шақты жыл өтті. Бір күні Ерегеш ақсақал дүниеден өтті. Баяғы сөзі есіме түсіп, жаназасына қатысайық деп әйеліме, Ергеш ақсақал өмірден өтіпті. Жүр жаназасына қатысып қайтайық, сен қатын қалашқа жәрдемдесерсің деп ем әйелім. Ертең-ақ бара салмайсың ба? Демесі бар ма? Қаным басыма шауып, ашуланып, ей қатын, бері кел. Мен саған бүгін өмірден кімнің өткенін айтып берейін. Егер ол ақсақал сол кісінің бір ауыз сөзі болмағанда, сен бүгін бұл жерде отырмас едің деп, баяғы әңгімені бастан аяқ айтып бердім. Әйелім егіліп жылады. Қосылып, екеуміз де егілдік. Сәлден соң, қазір барайық, жүрші, деді. Екеуміз барып, мен жаназасына қатыстым. Әйелім кешке дейін қызмет қылды. Сен сұраған әңгіменің мәнісі осы деп дәмекем әңгімесін аяқтады. Қоштасқан сонда дәкемнің артынан қарап ұзақ тұрдым.